амансыздар, ардақты ағайын, қадірменді көрермен көпшілік. Бүгін біз сіздердің назарларыңызға тұңғыш рет жастарға тәрбиелік мәні бар, жас ұрпақтың патриоттық сезімін оятатын, ұлтымызды бірлікке, тірлікке, ынтымаққа баулайтын аталар сөзі, ақылдың көзі деп аталатын бағдарламамызды ұсынғалы отырмыз. Аталар десе, ақылдың тұнығы, асылдың сынығы, елдің данасы, панасы, қасиетті қариялар есімізге түседі. Үлкенді құрметтеп, кішіні ізет туып өскен халықпыз ғой. Қазіргі таңда да ата салт дәстүрін асқақ ұстаған қасиетті қарияларымыз біз жастарға ақыл айтып, жон көрсетіп, қоғамда болып жатқан көп деген келеңсіздіктердің бетін алып, деген жақсы бір ниетпен мына бір оқиғаны ұсынғалы отырмыз. Апа, жалғыз өзіңіз естіп отырсыз? Қалқамау. Кеш боп бара жатыр. Танысым үйіне келген едім, адасып қалдым ғой. Айналайын, көп жаса жаным. Жүріңіз, мен сізді таныстарыңызға апарып салайын. Кеш боп бара жатыр. Әпсе, біздің үйге жүріңіз. Қонақ боп қайтарсыз. Дәулет, жәрдем беріп жіберші бұған. Амансыз ба, апа? Қандайсыз? Көп жаса қолым айналайын. Апа, жалғыз өзі кешке қалып кетіпті. Үйге қонақ қылып алып барайық. Жүріңіз, апа. Ойбай. Ал, о, кейіп оранын танымадық қой. Құдай қонақ екен бұл кісі. А, Құдай қонақ па? Ауыл қайдан? Амелде бе ауылынан айналайын. Ал, Құдағи, сіздің ауылыңыз ба, біздің ауылыңыз біраз жер. Бұл жаққа қалай кеп қалдыңыз?
қарап отырғанша жөздер асып отырайық. Алыстан шаршап келдіңіз ғой. Шайдан алып отырыңыз, наннан алып отырыңыз. Алып отырмай, әлі шүкір алып отырмын. Немерелеріңіз, балаларыңыз бар шығар? Шүкір, немерем де бар. Жалғыз ұлым перзентім де бар, айын. Қазбек ұлым, мына суретте енді тәй-тәй басып жүрген кездері ғой. Ал мына бір суретте, құлыным ау, құлыным, бірінші сыныпқа барған кездері екен ау, ә? Ой, бірмой, сол кездегі қиын жағдайлар ай, осы баланың үстіне мектепке киетін форма ақ көйлекті тауып кигізудің өз қиын еді ау. Ой, бірмай. Өмір деген диірменнің тасындай домалап кете барады екен ау. Түнімен тігіп отырсыз ғой, шаршаған шығарсыз. Қазбек құлымым, шаршасам да осыны істеуім керек. Әкең тірі болғанда бұны істемес пе едім. Құлыным ау, сені аяғыңнан тұрғызып, саған жағдай болу үшін осыны мен таңертең базарға апарып сатамын, қалқам. Құдай ау, Құдай қаласа мен оқу орнын бітіріп, үлкен ер жетіп, бір мекеменің бастығы болам. Үлкен зәулім үйге отырғызып қоямын апа сізді. Астымызда машинамыз болады. Қалаған жеріңізге машинамен апарып келемін. Өзіңіздің қолғанатыңыз боламын апа. Шырағым, Құдай қаласа, бізді сол күнге жеткізсін Құдай, айналайын. Ай, менің үмітім де сол ғой, менің жалғыз ұлымсың ғой сен, шырағым. Иншалла. Құдай осыны естен шығарсын, жүрем. Есімден шығарсын. Иә, міне бүгінде қиындықтың бәрі артта қалып, Қазбегім, Құдайға шүкір, қазіргі таңда бір биліктің тұтқасын ұстап отыр. Иншалла. Иншалла, Алланың көрсеткен күніне шүкір, өзімен өзі болып, перзентінің қызығын көріп. Шырағым, қосағымен қосағарып, бақытты болсын қарақтарым. Амансыз ба, әже? Айналайын, құлыным, мектептен келіп қалдың ба? Айналайын. Жаным, жаным, келіп қалдың ба? Әже, мына суреттегілер кім? Бұл суреттер ма? Бұл суреттер сенің папаңның суреттері, қалқам. Мынау папаңның тәй-тәй басып жүрген кезі. Көрдің ба?
Мынау папаңның айналайын бірінші сыныпқа барған кезі. Папаң мектепте жақсы оқыған балам. Сен қандай оқып жүрсің? Жақсы. Жақсы оқып жүрсің ба? Айналайын. Қарның ашып келді ма мектептен? Иә. Yeah. Айналайын, мінекей мына. Мамаң таңертең қойып кеткен асынау. Ішіп ал. Тойып ал айналайын балам. Әже, сіз неге бізбен бірге тұрмайсыз? Тіліңнен айналдым, құлыным сол. Мағанна осы кішкентай ыңғайлы ғой балам. Андағы үйдің баспалдағынан түсіп шығу қиын құлыныма омаған. Жасым келді, қартайдым. Сендер құсап жас болсам екен, оған шыға алмаймын ғой, айналайын-ау. Құлыным-ау, сен менің жарық жұлдызымсың ғой. Айналайын, сен мына кішкене үйге кіріп келгенде үйдің бәрі нұрға бөленіп кетеді. Құлыным сол, құлыным. Әже! Әу жаным! Мен бүгін папамен сөйлесем, бізбен бірге тұрмышсы. Құлыным сол, құлыным. Қадыр! Шық бері! Не ғып отырсың онда? Тағы да сол кемпірдің жан баласына пайдасы жоқ насихатын тыңдап отырсың ба? Неше рет айтам мен саған, а? Үйге келіп тамағыңды іш деп. Бағанадан бері мен сенің тамағыңды іздеп күтіп отырмын ғой, а? Тағы да мына кемпірдің үйіне кіріп алыпсың ғой сен, бала? А? Осыдан әкең келсін, мен сені айтып бермесем ба? Менің жүйкем тоздырып кететін болдың ғой сен, бала? Уф, құдайым ай, а? Соңғы уақытта сен менің тілімді алмайтын болдың. Білемін, кімнің маған қарсы қойып қайрап жүргенін. Отағасын шайға кел. Ай, Назерке, не болды ана басыңа, не орап алсың тағы? Тағы не оқылды енді? Басым ауырып отыр. Мына балаң мені бүгіндікке күйдірді. Мен тыңдамайтын болды ғой бұл бала. Тыңдағысы да келмейді. Бүгін іздемеген жерім жоқ. Мектебіне бардым, көршілердің үйіне бардым. Еш жерде жоқ. Сөйтсе мана кемпірдің үйіне кіріп кетті ғой тағы да. Өзің сөйлеспесең білмедім, мен тыңдайтын түр жоқ бұл бала. Кемпір, кемпір десең, сол кемпір не істеді саған, а? Әй, барса бөтен үйге барған жоқ қой, өзің апасының алдына барды. Сен түсінбеймін мен сені бар ғой, жұмыста жұмысшылар үйде сен мен тақтай қып кететін болдыңдар ғой. Адам сияқты бір отырып шай жамайтын болдық қой, а? Айтшы, не жетпейді саған? Бәр жағдайын жасадым ғой мен саған. Кімнен кемсің? Жиһаз десең жиһаз, алтын десең алтын, ыдыс десең ыдыс толтырып қойдым ғой. Не жұмыс істеп шаршап жүрсің сен? Кемпір, кемпір дейсің. Кемпірсің, бізбен тұрмай жатып кішкентай ауладағы үйде тұрсын дедім, тұрып жатыр енді. Ешкімге зиян жоқ, өзінің зейнетақы ақысын алып өзі жаратып жатыр. Кемпір дейсің. Мен не жасадым анама? Мен ештеңе жасамадым ғой. Қазбек, баланың тәрбиесі бұзылмасын деймін да. Аяндағы үйде не көріп өседі? Төрт қабырғадан басқа еш нәрсе жоқ қой бұл үйден. Әй, мына үйге келіп тамақ ішсе көзі тоқ болып өсіреді ма? Не жеймін, не ішемін демейді. Барлық нәрсе бар мына үйде. Ал ол үйде не бар? Көзі көр болады ғой ол үйде. Ал менің мұның көзі ашық болсын дегім келеді. Пан жігіт болып, әлем жігіт болып өссін дегім келеді. Менің арманым сол да. Ал ана кемпір не тәрбие беретінсің? Сен де қызықсың ай. Мама, неге олай дейсіз? Әжем жақсы.